Ал Шығыс Қазақстан облысының Самар ауылында Абай Құнанбайұлына ескерткіш қойылды. 6000-нан астам халқы бар елді мекеннің орталық алаңына ұлы ақынның аты берілді. Осы жерде үлкен су борқақ іске қосылды. Ұлы ойшылдың 175 жылдық мерейтой қарсаңында өткізілген салтанатты шара барысында жастар Қазақтың бас ақынын өлеңдерін оқып концерт қойды. Самар ауылында орнатылған ескерткіштің авторы Әлібек Шоқанов. Еліміздегі танымал мүсінші осыған дейін Абайдың екі мүсінін жасады. Үшінші туындысының биіктігі тұғырымен қоса есептегенде 7 метр. Әр Абай өзіндік бір ерекшелігі болады, бірақ та образдан ауытқуға болмайды. Барлық жерлерде осы Абай атамыздың ескерткіштері, суреттері барлық жерлерде тұрғаннан кейін оның түр бейнесі жалпы халыққа өте таныс. Сондықтан да бұны былай өзгерту немесе құбылту деген ондай ол мүмкін емес. Ауылдықтар Хәкім Абайдың ескерткіші ұлы ойшылды терең түсінуге сеп болады деп ой қортты. Оның ғибратты сөздері негізінде ұлттық білім жүйесін қалыптастырып, елімізде Абай мектептері ашылса деген ойларымен де бөлісті. Елді сүю, отанға қызмет ету білімнен емес мінезден дейді да. Сондықтан Абай мектебінде ұлттық мектепте бірінші орында мінез тұру керек. Яғни ол деген білімнен бас тарту емес, керісінше сол білім бойға сіңген кезде ғана адамның мінезі өзгеріп, ол пайдалы білімге айналады екен ғой. Бұл күні Самар ауылындағы мәдениет үйінде Абай оқуларынан облыстық байқау өтті. Рухани жаңғыру бағдарламасы шеңберінде ұйымдастырылған іс-шараларға халық оң бағасын беріп, жан-жақты қолдау білдірді. Рухани жаңғырудың ең үлкен басты бастамасы деп айтар едім. Өйткені Самарды барлығы да ойлайды ғой, орысауда болды. Ал енді Абайдың келуінің өзі Абайдың рухы бізді жиілейді деп ойлаймын. Абайдың рухы бізге жол көрсетеді. Енді Абай оқуларын Көкпекті өңірінде дәстүрлі түрде өткізу көзделіп отыр. Жалпы биыл ауданда рухани жаңғыру бағдарламасы аясында 136 жоба жүзеге асырылып жатыр. Шығыс Қазақстаннан Берік Көшербай, Нұржан Қалекенов, Қазақстан ұлттық телеарнасы.